Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Батыс Қазақстан облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің Ақжайық телеарнасындағы тікелей эфирдегі брифингімізді бастаймыз. Бүгінгі брифингтің тақырыбы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаменті қызметінің 2021 жылғы қорытындылары мен президенттік жастар кадр резервін іріктеудің нәтижелері туралы баяндайтын болады. Алаңымыздың қонағымен таныс болыңыздар. Бүгінгі ғалым Сұлтанұлы Тұрсынбаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің басшысы, әдеп жөніндегі кеңес төрағасы. Құрметті ғалым Сұлтанұлы, алаңымызға қош келдіңіз. Сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Біздің департаменттің жұмысымен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жалпы мына мемлекеттік қызмет бағыты бойынша айтатын болсақ, бүгінгі күні мына Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет саласында Батыс Қазақстан облысы бойынша 421 мемлекеттік орган жұмыс жасап жатыр. Жалпы осы мемлекеттік органдардағы қызмет атқаратын мемлекеттік қызметшілердің штаттық саны 3780 бірлікті құрайды. Өздеріңізге белгілі, өткен жылы мемлекеттік қызмет саласында қысқартулар жүргізілген болатын. Нәтижесінде облысымыздағы мемлекеттік қызметшілердің штаттық саны 421 бірлікке қысқарды. Бүгінгі күні мемлекеттік қызметшілердің нақты саны 3634 адамды құрайды. Бос лауазымдардың саны 146, яғни жалпы мемлекеттік қызмет саласының 3.9% бос лауазымдар. Ауысымдылық мәселесіне келетін болсақ, есептік кезеңде мемлекеттік қызметтегі жалпы ауысушылық 1071 адамды құрады. Соның ішінде таза ауысушылық 224 мемлекеттік қызметші, яғни штаттық санын 5.9%, бұл жақсы көрсеткіш. Өткен жылғымен салыстырғанда таза ауысушылық, яғни мемлекеттік қызметтен түбегейлі кетіп қалу фактілері бізде біршама азайған. Мемлекеттік қызметшілерінің оқыту мәселесіне келетін болсақ, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясының осы облыстық филиалында 1352 мемлекеттік қызметші біліктілігін арттырды және қайта даярлау курстарынан өтті. Яғни біз жоспарды 100%-дан астамға орындадық. С целью приобретения государственными служащими профессиональных знаний с начала прошлого года стажировку прошли 110 государственных служащих, что составляет 100% от плана. Если говорить о конкурсных процедурах, то в 2021 году проведены конкурсы на занятия 987 вакантных должностей. В конкурсах приняли участие 1559 кандидатов, то есть на одно место примерно 1,6. Этот показатель тоже по сравнению с 2020 годом значительно вырос. Вот в 2020 году примерно на одно место претендовало примерно один человек, не более одного человека. Сейчас уже больше кандидатов хотят на государственную службу. По результатам внутренних конкурсов на вышестоящие должности назначено 143 человека, что составляет 71% от всех назначенных по внутренним конкурсам. С начала 2021 года тестирование на знание законодательства прошло 3515 человек, в том числе 2054 на административные и государственные должности и 1461 на правоохранительную деятельность. Из числа участников преодолело по административным должностям 636 человек и 521 по правоохранительному блоку. Оценку личных качеств прошло 1283 кандидата. Президенттік жастар кадр резервіне өткізілген іріктеу бойынша айтатын болсақ, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес 2021 жылдың 1 қыркүйегінен бастап 25 желтоқсаны аралығында президенттік жастар кадр резервіне іріктеу жүргізілді. Іріктеудің негізгі мақсаты ол еліміздің дамуы үшін өзгерістерді енгізгісі келетін ортақ мүдделерді басшылыққа алатын жаңа формациядағы көшбасшыларды анықтау және оларды мемлекеттік қызметке тарту болып табылады. Енді іріктеу бірнеше этаптан тұрды, 5 этаптан.
на республикамыз бойынша осы іріктеуге 8638 адам қатысқан болса, сон 347-сі ол Батыс Қазақстан облысының өкілдері. Нәтижесінде 50 адам осы президенттік жастар кадр резервіне іріктеліп шықты. Сон ішінде Батыс Қазақстан облысынан Ғалиев Ерлан Фазылұлы деген азамат. Бүгінгі күні ол Урал Ойл энд Газ мекемесінің геологиялық және өндеу департаментінің директоры қызметінде жұмыс істейді. Президенттік жастар кадрлық резервіне өтті. Енді болашақта мемлекеттік қызмет саласындағы басшылық лауазымдар оған ұсынылатын болады. Резервшімен мен кездесу өткіздім, оны пікір алмастық, ары қарай мемлекеттік қызметте жұмыс істегісі келетіндігін атап өтті. Дипломмен ауылға жобасы бойынша жалпы 2005 жылы агроөнеркәсіптік кешен және ауылдық аумақтар дамыту және мемлекеттік реттеу туралы заң қабылданған, сол заң ішінде дипломмен ауылға бағдарламасы енгізілген болатын. 2020 жылдан бастап осы бағдарламаға ауылдық округ әкімшіліктерінде жұмыс істейтін мемлекеттік қызметшілер де қатыса алады. 2020 жылы 2 азамат осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша несие алған болатын, ал 2021 жылы 6 мемлекеттік қызметшіге осы тұрғын үй сатып алуға несие бөлінген болса, 10 қызметшіге көтерме жәрдем ақы төленді. Үй сатып алуға 1,5 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 4 миллионға жуық бөлінеді, ал көтерме жәрдемақы, яғни ол қайтарымсыз көтерме жәрдемақы 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде беріледі. Үздік ауыл әкімі республикалық конкурсы өткізілген болатын өткен жылы. Сол конкурсқа Батыс Қазақстан облысының 14 адамы қатысты, облыстық деңгейдегі өткізілген іріктеуге. Сол іріктеуден бізде Тасқала ауданы Шежін ауылдық округінің әкімі Жамбыл Алғадай деген азамат қатысты, облыстық деңгейде жеңімпаз аталып, республикалық конкурсқа ол жіберілген болатын. Сөйтіп республикалық деңгейде, яғни ең мықты ауыл әкімдері, республика бойынша ең мықты ауыл әкімдерімен сайысқа түсіп, бірінші орынды егеленді. Яғни Қазақстан Республикасының 2021 жылғы ең үздік ауыл әкімі ол біздің жерлесіміз екенін мақтанышпен айта аламыз. Мемлекеттік қызмет саласының бақылау бағыты бойынша айтатын болсақ, біз өткен жылы 47 тексеру жүргіздік, оның ішінде 12-сі профилактикалық бақылау, ал 35 тексеру ол арыз өтініштердің негізінде. Нәтижесінде 680 заңбұзушылық анықталды. Ол заңбұзушылықтардың реттеуге болатындарының барлығы 100% орындалды да, 14 лауазымдық тұлғаға түрлі жауапкершілікке тартылды. Соның ішінде біз бірқатар мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғадық. Мәселен, полиция департаментінде қысқартуға жіберілген 2 мемлекеттік қызметшінің шығу жәрдемақылары төленбеген болатын, сол жәрдемақыларын төлеуге міндеттедік. Тәртіптік жазаға негізсіз тартылған 4 мемлекеттік қызметшінің бұзылған құқықтары орынға келтірді. Осы сияқты жұмыстарды біз атқардық. Если говорить о работе совета по этике, в прошлом году было проведено 11 заседаний совета и было рассмотрено 42 вопроса, в том числе 22 вопроса – это профилактические вопросы, а 20 – это дисциплинарные дела. По результатам рассмотрения дисциплинарных дел 8 дел было прекращено, 2 в связи с тем, что те государственные служащие к моменту рассмотрения были уволены с занимаемых должностей, 6 в связи с тем, что в действиях госслужащих нарушений законодательства не было выявлено. Остальные лица, 12 человек, были привлечены к дисциплинарной ответственности, в том числе 4 человека было уволено с занимаемых должностей, 2 получили предупреждение о неполном служебном соответствии, 1 был понижен в должности и 5 человек получили строгие выговора. Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік органдардың тәртіптік комиссиялары жұмысына келетін болсақ, өткен жылы жалпы облысымызда 575 мемлекеттік қызметші тәртіптік жауапкершілікке тартылды.
Сон ішінде 481-і өзім кінәсін мойындап, мына тәртіп комиссияда қарамастан тікелей жазаларын алған болса, қалғандары мына тәртіптік комиссияның қарауына түсіп, сол тәртіптік комиссияларының ұсыныстары бойынша тәртіптік жазаларын алды. Мерзімнен бұрын 218 тәртіптік жаза алынған болатын. Әкімшілік тәжірибеге келетін болсақ, өткен жылы біздің департаментпен Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 99-шы бабы бойынша 4 әкімшілік хаттама және осы кодекстің 465-шы бабы бойынша 11 әкімшілік хаттама толтырылып, нәтижесінде мемлекеттік қызметшілер 1 миллион 300 мың теңге мөлшерінде айыппұл төледі. Енді бағыныстағы мемлекеттік қызметшілердің сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылық жасағандары үшін тәртіптік жауапкершілікке тарту мәселесі осы заңға енгізілген болатын. Қазіргі таңда біз осы мәселеге қатысты мониторинг жүргіземіз. Мониторингтің нәтижесінде анықтағанымыз 18 лауазымды тұлға түрлі жауапкершілікке тартылды. Соның ішінде бір саяси мемлекеттік қызметші, яғни облыс әкімінің орынбасары отставкаға кетті. Мемлекеттік қызметтен, яғни құқық қорғау органдарынан 2 адам шығарылды, және 2 лауазымды тұлға атқаратын лауазымдарынан босатылды, қалған қызметкерлер түрлі тәртіптік жауапкершіліктерге тартылған болатын. Енді көрсетілетін мемлекеттік қызметтер бағыты бойынша айтатын болсақ, қазіргі таңда республикамызда көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің 90%-дан астамы электронды түрде қол жетімді. Өткен жылы біз бірқатар жұмыстар атқардық, осы электронды түрде қызметтерді алуды насихаттап, нәтижесінде облысымызда көрсетілген қызметтердің 96.1% электронды түрде көрсетілді. Енді бақылау жұмысы, осы мемлекеттік қызметтерді көрсету бойынша бақылау жұмысына келетін болсақ, біз өткен жылы 46 бақылау іс-шараларын жүргізіп, 514 заңбұзушылық анықтадық. Ол 2020 жылмен салыстырғанда 2 есе заңбұзушылықтардың саны азайғандығын көрсетіп отыр. Бұл дегеніміз осы мемлекеттік қызметті көрсететін лауазымды тұлғалардың қазіргі таңда дұрыс жұмыс істеуі және ішкі бақылау жұмысының күшеюін көрсеткіші. Дегенмен заң бұзушылықтар бар, оның басым көпшілігі жер қатынастарына тиесілі болып отыр. Осы 514 заң бұзушылықтың 316-сы осы жер қатынастары мәселелері бойынша. Біз осы бағытта арыз шағымдарды да қарадық, 20 өтініш келіп түскен болатын, соның ішінде 9 бойынша дәлелдер расталып, 9 адамның құқықтары орнына келтірілді. Енді ведомствоаралық топ құрылған осы мемлекеттік қызмет саласы бойынша, осы топтың жұмысы да қазіргі таңда қарқынды жүргізіліп жатыр. Ведомствоаралық топтың отырыстары өткізіледі, сол топтың мүшелері мемлекеттік қызметтер көрсететін мекемелерге барып мониторинг жасайды. Нәтижесінде біз бірқатар ұсыныстар жолдадық осы мемлекеттік қызмет көрсету саласында. Әкімшілік кедергілерді, құқықты қайшылықтарды жоюға бағытталған 46 ұсыныс жіберілді. Енді түсіндіру жұмыстарына келетін болсақ, біздің департаментпен 516 іс-шара ұйымдастырылды. Мемлекеттік қызметтер саласы бойынша түсіндіру бойынша негізінде осы қызметтерді электронды түрде алуға біз насихаттап отырмыз. Қазір мәселен білім басқармасымен және халыққа қызмет көрсету орталығымен бірігіп орта мектептердегі жоғары сынып оқушыларына электронды түрде қызметтерді алу дағдыларын біз үйретіп жатырмыз. 2021 жылы біз мемлекеттік қызмет көрсетудің 7 жәрмеңкесін ұйымдастырдық. Соның ішінде аудандарда яғни осы көрсетілетін қызметтердің қолжетімділігі бойынша жұмыстар қарқынды түрде жүргізіліп жатыр. Рахмет, менде баяндамам аяқталды. Сұрақтарыңыз болатын болса. Құрметті Ғалым Сұлтанұлы, арнайы уақытыңызды бөліп алаңымызға келгеніңізге рахметімді айтамын. Және де жерлесіміз Жамбыл Ағатайды үздік ауыл әкімімен атануымен құттықтаймыз. Жақсы нәтижелер
жақсы нәтижелерге жетіп, алдағы жұмыстарыңызды сәттілік тілеймін. Құрметті телекөрермендер, қайта сағат 11:00-де Ақжайық телеарнасында тікелей эфирде брифингімізді Батыс Қазақстан облысының коронавирустық инфекция бойынша эпидемиологиялық ахуалы және де вакцинациялау бойынша атқарылған жұмыстары жөнінде қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.